2500 темір бетон бұйымы. Бұл 17 қабаты тұрғын үйдің бір ғана кіреберісіне қажет құрылыс материалдары. Жабын плиталары, тіреуіштер, баспалдақтар осының бәрі біздің елімізде өндіріледі. Армысыздар, эфирде Мейден Кесел және оның тізгіншісі Бақыт Топтаева. Бүгінгі бағдарлама елімізде өндірілетін темір бетон бұйымдар жайында. Жалпы темірбетонның тарихы 19-шы ғасырдың соңынан бастау алады. Құны арзан әрі берік, оның үстіне тез өндірілетін материалдан қысқа уақыттың ішінде үй соғуға болады. Сондықтан темірбетонның осы қасиеттері құрылыс нарығында бірден жоғары бағаға ие болды. Мұндай панельден соғылған алғашқы үй 20-шы ғасырда Нью-Йоркте бой көтерген. 1920-40-шы жылдары темірбетон Еуропа елдерінде кеңінен қолданыла бастайды. Ал отандық кәсіпорын еліміздің бас шаһарында құрылысты өз бұйымдарымен қамти отыра, көршілес елдерге де экспорттайды. Мәселен, мына цехта тіреуіш бағанаға арналған болат қазықтар жасалады. Бір айдың ішінде жасалған мұндай қазықтарды ұзынан ұзын тізіп шықса, 54 шақырымдық тіреуіш бағана шығады екен. Дәл осы цехта темір-бетон тіреуішіне арналған қаңқалар құрылады. Ол үшін 4 бірдей темірдің ұшы біріктіріледі де, айналасы жұқа сумен қапталады. Осылайша бұл цех мамандары айына 7000 темір-бетон қаңқасын шығарады. Бұл тұтас бір ауданның құрылысына жетерлік материал. Келесі цехта тіреуіш бағананың қаңқасы бетон қоспасымен толтырылады. Бұл процесс зауыттың миы саналатын операторлық бөлмеден басқарылады. Бетонға қажеті шикізатты әзірлеуде дәл осы жерден іске асады. Яғни құм, қиыршық, тас пен цемент сынды инертті материалдар жоғарыдағы екі үлкен бункерге жеткізіледі. Ал оларды араластыруға қажет химиялық ертінді арнайы құбыр арқылы араластырғыш қондырғыға құйылады. Бергі жақтарда құм мен тас, ал арғы жақтарда цемент, осының барлығы қос бункерден төмен қарай осы бетон қондырғыға кетіп түседі. Ал бұл қондырғы бейне бір үлкен қамыр илегіш сияқты барлық материалды араластырады да төмендегі қозғалмалы көлікке құятын болады. Бұл кезде ұзындығы 90 метр болатын қалыпқа тіреуіш бағананың темір қаңқасы орнатылып жатады. Бір ғана осындай қалыпқа 65 болат қаңқа сияды екен. Осы сынды келесі қалыпта жабын плиталары төселеді. Темір қаңқаның барлығы ұзын қалыпқа салынған соң пультті басқаратын операторлар дайын бетонды өндірістік астауға құяды. Ал қозғалмалы астау болса, бетонды қалыптарға жеткізіп төгеді. Бұл кезде цех жұмысшылары шапшан қимылдап қалыптың бетін өндірістік күрекпен тегістейді. Ал басқарушы оператор ұзын қалыпқа 40 секунд бойы электр қуатының қысқа толқындарын жіберіп, қалыпты бір шайқап алады. Бұл қалыпқа түскен бетонның тығыздалуына көмектеседі. Бұл цех бейне бір наубайхана сияқты. Неге дейсіздер ғой? Өйткені нан пісіру процесі мен темір-бетон бұйымды дайындау процесі өте ұқсайды. Біріншіден мұнда да қамыр илегенде бетонды араластырады да арнайы қалыпқа құяды. Айтпақшы, қалыпты алдын ала арнайы химиялық ерітіндімен майлайды. Бұл дайын өнімді суырып алғанға қажет. Одан кейін өнім 18 сағат бойы нан піскенде кептіріледі. Әбден кептіріліп дайын болған темір-бетон бұйымын кран басқарушылары іліп алып, рельсте тұрған жүк тасығышқа салады. Жүк тасығышы болса, бұйымдарды сырғытып сыртқа шығарады. Бұл кезде сырттағы кран басқарушылар көп кідірместен құрылыс материалын көліктерге арта бастайды. Сөйтіп, көп қабаты үй құрылысына қажет өнімдер жан-жаққа тасымалданады. Ал артығымен өндірілген тауарға таңба белгі қойылады да, зауыттың аймағына жинала береді. Бұл өнімдер де көп ұзамай құрылысы қарқын алған аймақтарға жөнелтілетін болады. Осылайша отандық зауыт қарапайым заттар экономикасын құруға өз үлесін қосуда. Темір бетоннан құрылған мұндай үйлерде 70 тіпті 100 жылға дейін өмір сүруге болады. Әрине, күтімі болса, сарапшылардың айтуынша, бұндай үйлер одан да ұзақ уақыт бойы қызмет етеді. Ғасырға шыдас беретін берік әрі сенімді. Қазақстанда темір бетон бұйымдары міне осылай жасалады.